Көзіңе күн түскенше ұйықтайсың ба? Жарайды, әке, кешіріңізші, енді ұйықтамаймын үйде. Тұр, ана ағаңмен жарысып ұйықтап жатрсың ғой сен. Тұр. Не болды? Тұр. Неғып келесің сен? Тұр деймін. Е, мен осы сендер асырап алған сияқтысыңдар ғой сені. Ей, мына иттің баласы, тұр. Кетемін мен үйден мынау. Балам, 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 тұра ғой, тұра ғой. А? Тұра ғой. Кім? Сен. Кет нахуй. Ө, тұр. Не істеп тұрсың е мында? Әке, мен мында істеймін ғой. Қойшы, осында кірдің бе, не? Иә. Бір нәрсе ішесің ба? Давай, давай, тез жасап берші, уақыт жоқ, тез, тез. Дайын. Уф, бля. Әке. Ей, не істеп жүрсің мында? Мен осында жұмыс істеймін. Ей, үйдің жұмысын істемей, мында не істеп жүрсің енді? Ағаммен бірге келіп істеген ғой. Не бар, әке, бер бізге. Бірдеңке бар ма? Е, мынау не, қойдың құмалағын ішіп жүрсің бе, не? Баршы, ішпеймін. Ей, не бұл? Чай ғой. Точно? Ей, не істеп жүрсің, ей? Әке, енді өзі ғой, мен қуып жіберген далаға. Сонда ана екі жындыға келдім чай ішу үшін. Қолыңа не ұстап алғансың, ей? Тимирязеваның бойында орналасқан Атакеттің жанындағы Теодотқа келген ғой сол. Жақты ма? Иә, тема. Е, қайттық үйге, Тема ғой, кеттік, е. тема. Кеттік, түс алдық ау. Мен қырғыз бір туған. Мына топасты кім туған? Қазақ пен Мәссаған, Талдықорғанға кім келді? Открывай ворота, приехала суета.